Әлем кеңеюде. Жеткілікті қашыққа қарасаңыз, әлемдегінің барлығы қалған бәрінен алыстап бара жатқанын көресіз. Алайда, әлемнің кеңеюі жалғаса ма? Әлде ол тоқтап, тартылыс күші әсерінен қайта сығыла ма деген сұрақтың тууы заңды. Алыс галактиканың үдейтінін әлде баяулайтынын білу үшін, оған телескопты бағыттап, қаншалықты тез алыстап бара жатқанын өлшеп, миллион жыл өткен соң бәрін қайталасақ болғаны. Ал артық миллион жылыңыз болмаса, былай істеңіз. Әртүрлі галактикаларға қараңыз. Жарыққа бізге жетуге уақыт керек болғандықтан, алыс галактикаға қарағанда оның бұрынғы түрін көреміз. Сондықтан, әртүрлі қашықтықтағы бірнеше галактиканы бақылай отырып, бір галактиканы әр уақытта бақылағандай боламыз. Алыс галактикадағы жұлдыздың жарығы бізге негізгі екі жайтты баяндайды. Біріншіден, оның жылдамдығы. Алыстап бара жатқан нысанның жарығы қызара береді. Полиция машинасы алыстағанда сиренаның төмендегені сияқты. Жарықтың осы қызыл ығысуы жұлдыздың қаншалықты тез алыстайтынын дәл сипаттайды. Егер жұлдыздың жарығы тиісті шамадан 5%-ке қызылдау болса, ол бізден жарық жылдамдығының 5%-ке тең жылдамдықпен қашықтауда. Екіншіден, жарық бізге жұлдыз бен оның галактикасының қашықтығын баяндайды. Түнгі жолдағы мотоциклдің жарығы мен ол тура алдыңызда тұрғанда түсетін жарықты салыстыру арқылы оның қашықтығын шамалай аласыз. Бұл әдісті жұлдыздарға да қолданады. Стандартты жұлдызаралық параға лайық ғаламат жұлдыздың сирек типі бар. Ол күннен 5 миллиард есе жарық, және ең маңыздысы, оның жарқырауы өте тұрақты. Мұндай ғаламат жұлдыздар галактикада 1000 жылда бірнеше рет тұтанады. Бірақ әлемдегі галактикалардың көптігі сонша, аспанның біршама бөлігін мұқият қадағаласаңыз, айна олардың 10 шақтысын көресіз. Жерден көрінген жарқырауды оларға тән қалыпты жарқыраумен салыстырып, ғаламат жұлдыздың қашықтығын есептейміз. Жарық көмескі болған сайын, ол бізден қашығырақ. Сонымен, бір А-типті ғаламат жұлдыздың түсі оны қандай жылдамдықпен алыстайтынын баяндайды. Ал жарқырауы қызғыш іспетті, бізден қашықтығын көрсетеді. Немесе, жарықтың жетуіне уақыт керектігінен оның жылдамдығын қай мезетте өлшегенімізді білдіреді. Әртүрлі ғаламат жұлдыздардың жылдамдығын әртүрлі қашықтықта, басқаша айтқанда, әртүрлі уақыт мезеттерінде өлшей отырып, әлемнің уақыт өте кеңею графигін жасай аламыз. Түзу сызық әлемнің тұрақты жылдамдықпен кеңейетінін, ал қисық сызық әлемнің не үдейтінін, не баяулайтынын көрсетеді. Ұзақ уақыт бойы сызық түзу немесе баяулау жағына сәл елген деп ойладық. Алайда астрономдар өте алыс галактикалардағы ғаламат жұлдыздарға мұқият қарағанда, күтпеген жерден әлемнің бұрынғыдан қазір тезірек кеңейетінін анықтады. Әлемнің кеңеюі үдеуде. Постскриптум. Әлемнің неліктен үдейтіні туралы бірнеше идеялар бар, бірақ нақты жауап әлі белгісіз. Ең қарапайым әрі танымал идеяның бірі бойынша, барлық жерді қамтитын керіс қысымға ие вакуум энергиясы бар. Ол ешқашан әлемнің кеңеюін өлшеуден басқа ешбір жолмен анықталған емес. Сондықтан оны қараңғы энергия дейміз. Thanks to the Wide Field Infrared Survey Telescope project at NASA Goddard Space Flight Center and the Space Telescope Science Institute for supporting this video. WFIRST is planned to launch in the mid-2020s and will, among other things, allow us to see a much wider swath of the sky at Hubble-like resolutions and even farther distances, and thus hunt for more supernovas many billions of light years away. That'll help us understand whether the acceleration of the universe is different in different parts of the universe or whether it's changed over time, which should help us figure out what exactly dark energy is.